Бірінші бөлім. Сәлем қазақ тілдестер. Ғажайып көне өркениеттер. Өз замандарында адамзаттың өмір деңгейінің жетекші болып табыла, бір-біріне өркениет эстафетасын тапсырып жүрген едіңдер. Көптеген құпияларды ашпай, жердің тұңғиық тереңдігінде сақталып қалдыңдар. Осы YouTube арнасының тұңғыш бейнесін көруге қош келдіңдер. Осы тақырыпты жалғастырарым үшін сендерден әрине лайк батырмасын басуды және осы арнаға жазылуды сұраймын. Ал біз қазір ежелгі Мысырға саяхат жасаймыз. Ежелгі Мысыр, пай-пай, адамзаттың мақтанышы-ай. Не деген сырлы мекен-ай. Адам сенбейтін ғажайып құрылыстар мекендерінің арасында Мысырды бірінші орынға қойған дұрыс. Ал негізі ежелгі Мысырдағыдан да одан көне өркениеттер әрине табылып келе жатыр. Бірақ олардан бұндай керемет архитектура сақталмай қалыпты. Бір айта кетерім, мысырлық пирамидалармен теңесетін басқа елдерде де пирамидалар бар. Мысалы Қытайда, бірақ оны басқа бейненің тақырыбына қалдыратын болайық, себебі пирамидалар өзі де өте кең тақырып. Әлгі пирамидалар, оларды салған кім? Өзге ғаламшарлықтар ма? Адамдардың ондай ауыр тас бөлшектерден ғимараттарды салуға көбі қолынан келмес еді, сенетіндер солай деп ойлайды. Әлде сендер адамзаттың осындай құрылыс қолынан келеді деп ойлайсыңдар ма? Қазіргі таңда Мысыр пирамидалары адамның қолынан келмейтін технологиялармен жасалған құрылыс, көп адамдар сенетін болды. Ал ол шынымен де солай ма? Оның бәрін осы бейнециклде көре аласыңдар. Егер көне мысырлықтар шынымен де өзге ғаламшарлықтар болса, олардың түрлеріне қандай болған екен? Пирамидаларда онша бір жұмыс атқаратын орында жоғымен, негізі пирамидалардың ішінде біреу тұрады деп жоспарланғаны анық. Бірақ одан да маңызды сұрақ туындайды. Неге сол керемет дамып кеткен өзге планетадан келімсектер сол пирамидаларды құрмақшы болған? Не үшін? Кім үшін? Одан да жер қазып, астынан керек табиғат қорларынан алып, аман-есен өз планеталарына қайтпады ма? Және де бір келіп кетіп, неліктен олар оралмай жүр? Тіпті осы қарапайым сұрақтарға негізделген жауап жоқ, сондықтан мұның бәрі мүлдем түсініксіз, қонымды емес. Жарайды, мүмкін өзге ғаламшарлықтарда оған бір өздеріне ғана түсінікті себеп болған. Бірақ ол үшін пирамиданың ішінде қайта бір артефакт қалуға тиісті еді ғой. Иә, шынымен де. Бірақ та Мысыр пирамидаларының ішінде тек мумиялар және археология мен тарих үшін маңызды артефакттар ғана табылған. Солардың көбі қазір әлемдегі үлкен мұражайларда немесе бай кісілердің жинақтамаларында сақталынып жатыр. Сонда сол мумиялар өзге ғаламшарлықтардың ұрпағы емес пе екен? Бұл заманда ғылыми фантастика фильмдерінен қабылданған өзге ғаламшарлықтардың кейпі шынымен де осындай болды ма? Осындай түр өзі қайдан пайда болған және кім оны дұрыс деп қабылданған ешкімнен де айта алмайды. Бірақ қалай болса да, енді біз өзге ғаламшарлық гуманоидты елестеткенде, жадымызда олардың түрі осындай болып қалыптасты. Жарайды, ал сонда мысырлықтардың мумияларының түрлері не? Сол мумиялардан текстүрленген бұлшық еттер мен сорайған сүйектер ғана қалды. Бірақ бір қарағанда, олардың ешқандай өзге ғаламшарлықтарға ұқсамағаны бәріне анық. Олар да біз сияқты кәдімгі адамдар болды. Әйтеуір, мумиялардан генетикалық зерттеулерден ДНК анализін алғанда, олар адамдар екені ашылды. Кейбір көрермен, ол көне мысырлық болса да, сол бір кәпір мәдениетін қайтеміз деп айтулар бәлкім. Шынымен де автор, оған қатысымыз қанша? Турандаламызды сол көне жермен өзі бірден нәрсе байланыстыратыны бар ма деп сұрауларыңыз мүмкін. Әуелі, бәрімізге танымал ұлы бейбарыс ата-бабамызды еске алсақ та, негізі тарихи деректерден Мысыр мен таяу шығыс көшпенділерді белгісіз кесірден әрқашан арбайтын. Оған әрине негізгі себептері болған шығар. Қазіргі таңда мысыртанушылар, яғни египтологтар, Гиксос деген көне халық туралы көптен ерегесуде. Кейбір тарихшылар оларды қазіргі заманауи Индия немесе Еуропа жағынан келген көшпенді халық деп санағанда, ал басқалар оларды Орта Азиядан келген халық деп алдындағылармен ерегесуде. Бірақ әлгілер оны мойындамайды. Кім болса да турандықтар болмау керек деп өз сөздерінде тұра қояды. Гиксостар қазіргі таңда көне деректерден теңіз халықтарының бірі деп саналады. Бірақ кейбіреулер оларды теңіз халықтары емес,
теңіздің ар жағындағы халықтар аудармасы дұрыс деп нақтылайды. Бірақ осы бейнеде өзі де көне гиксостардың уақытынан одан терең тақырыпты талқылайын деп едім. Мысырдың өркениетін кімдер құрған? Сол жердің археологиялық мәдениеттері қалай дамыды? Қай халықтар сол өркениетке үлесін қосты? Мысырды айтқанда бәріміздің көз алдында бірден елестенетін сол айбын пирамидалар. Мен бала кезімнен мысырлық пирамидаларды және кең ұлы даламыздың қорғандарды салыстыратынмын. Орта Азияның қорғандары мен мысырлық пирамидалар неге ұқсас екен деп сұрақ маза бермейтін. Ал өзіміздің Қазақстанда Балқаш көлінің маңайындағы Қаражар ауылының қасындағы табылған пирамида туралы не ойлауымыз керек? Ең бірінші пайда болар сұрақ: пирамидалар мен қорғандардың арасында байланысы бар ма? Әлде олар өзімен өзі бір-бірінен дербес түрде пайда болып дамыды ма? Тағы қосымша сұрақ: осындай қорғандар мен пирамидалардың жер шарының басқа жерде де аналықтары бар ма? Осы сұраққа жауап нақты. Көптеген ежелгі заманда салынған әйдік пирамидалар Қытайда Балқан түбегінде табылды. Ал орташа пирамидалар Еуропа мен Жерорта теңізінің аралдарында және Индонезия аралдарында да табылып жатыр екен. Қорғандар да айнала Еуропа мен, енді Еуропаны Азиясыз айта алмаймын. Сондықтан күллі Еуразияда археологтардың еңбегімен ашыла беретін болғасын, енді кәдімгі құлақ үйренген жаңалық болды. Ал енді сонымен Еуропаны бөлек қарастыратын болсақ, ол жерде табылған қорғандары Азиядағылармен еш үлкен айырмашылығы жоқ. Бірақ қорған тақырыбын біз басқа бір болашақ бейнеде тереңірек қарастырайық. Сондықтан жаңағы Мысырға оралайық. Сонымен пирамидалар мен қорғандарды не байланыстырады? Олар жай көрші әлде туыс мәдениеттерінің бірлері ме екен? Меніңше, олар туыс мәдениеттер. Айтқан кісілердің осындай түрде жерленген әдет 100% туыс деп білем. Оған менің айтар дәлелім осындай: Орта Азияда табылған қорғандар Мысырдың пирамидаларынан көне, және осыған айта кететінім, Сахара шөлінің құм дауыт топырағы Орта Азиядағыдай емес. Сахараның алпауыт бархандары желмен әрі-бері жөнеліп жылжи береді. Мүмкін сол себептен қорғандарға пирамида түрінде жаңарту келді. Осылайша ең ерте пирамидалардың нұсқалары қорғандарға ұқсас. Олардың біреуі Джосер пирамидасы. Әрине, Месопотамиялық көне шумерлердің зиккураттары да пирамидалардың пішіндеріне ықпал еткенін атап өткені орынды. Негізі Орта Азияның жаңағы Месопотамия мен көне қарым-қатынастары өзі де бір зерттейтін құпия екен. Сендерді таныстыратын ақпарат сонша көп, бірақ осы бейненің уақыты шектеулі.